Друзья, мы нашли резиденцию Токаева, жаного зень. Сюда шабаш сиспа. Шабаш сиспа на нас. Строительство ноги, да? Да. Өзін-өзі қамыту деген. Қалай ондай? Мұнайдың сферасына жұмыс істегісіздер. Ой болған жоқ па, ол жерге барып? Ой болды ғой. Очередке тұрып. Ой болды енді. Очередте тұрсыз ба? Өсетте тұрған жоқ, сен бізде 50-ден өтіп кеттік, енді алмай тұрмыз біз. А, алмай кеткен ол оқу керек, үйді керек, сүйті керек. Оқу керек емес, енді 36-тан кейін алады деді ғой. А, 36-ға дейін? Иә. До 36 лет, говорят, принимают. Потом уже все, что ли? Енді алатын шығар, оны білмеймін, өзім барып көрген жоқпын. Это негласное, типа, 36 и все? Ну, не знаю, сондай ма? Ну, сондай бір правило емес, өзіңіздің ойыңызша сондай болып тұрмай, или адамдардың айтуынша солай ма? Енді 36-ға дейін жұмыс қалады деп айтады ғой, ба? А, 36-ға дейін алады. Ары қарай кірсең кірдің, кірмесең кірмедің. Иә. Все. Рахмет, рахмет. Енді бұл не зат бұл? Не ғой? Жаназин туралы сұрап отыр, жаназин проблема қазір әкімге айтады. Әкімге айтатын бір жолдауыңыз бар ма? Любой жерде айтамыз, любой проблема болсын. Что бұл әкімі спросили? Ештеңеден ұялмай қорықпай. Әкімнен енді мен інілерім очередьте тұр, солар жұмысқа кіріп кетсе очередь жылжымайды. Інілеріңіз сонда өзен мұнай газы очередьте тұр ма? Иә, соған. Сонда очередьте прям сіз сайтқа кіріп көресіз ба, нешінші орында тұрғанын? Иә, інім көреді. И олар қозғалмайды. Ешқандай болмайды. Сол 2000-де тұр, бұдан неше 6 ай бұрын ба? Кетай бұрын ба? Бір жылда болып қалса да. Бір жыл тұрмын очередьте. Соны жылдамдатып кіргізсе, бала шағасы бар, жұмыссыз. А қазір не істеп жүр бауырларыңыз? Енді қазір таксовать істеді, әйтеуір қимылдап ақша тауып алады. Өлмес күн ғой енді. Бала шаға бағу деген ғой.